Енді табысынан айрылған отбасыларға да атаулы әлеуметтік көмек төленеді. Оны кімдер және қалай алады? Сәлден соң айтамыз. Елімізге ковидті емдейтін жаңа препарат әкелінді. Аталған дәрі пневмонияға шалдыққандарға да берілмек. Денсаулық сақтау министрлігі кезекті рет енгізген өзгерістер туралы Айзат Қайырлыбекқызы тарқатады. Еліміздегі екі қала карантинге жабылады. Кіріп шығуға тыйым салатын қай өңір? Алдағы жарты сағатта білесіздер. Жаназа мен Құдай асқа қатысты ережелер жарияланды. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы енгізген өзгерістер жайында сәлден соң. Коронавирустан жазылған Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан халқына үндеу жолдады. Елбасы не деді? Осы және өзге де маңызды сұрақтардың жауабын сәлден соң айтамыз. Армысыздар, тікелей эфирде басты жаңалықтар. Студияда Рустам Байдәулет. Енді пневмонияға шалдыққандарға COVID-19-ға қарсы ем жүргізіледі. Денсаулық сақтау министрлігі өз хаттамасына коронавирус болуы мүмкін деген түсінік енгізді. Яғни бұл санатқа қауіпті дерт белгілері бар, бірақ тест нәтижесі теріс науқастар жатады. Мұндай өзгеріске пневмониямен ауырғандардың күрт артуы ықпал еткен. Соңғы бір айда науқастар саны 4 есе ұлғайып, 628 адам көз жұмған. Медицина саласында тағы қандай өзгерістер бар? Толығырақ тілшіміз Айзат Қайырлыбекқызының материалында. Жыл басталғалы елді әбігерге салған коронавирусқа енді пневмония қосылды. Соңғы уақытта өкпе қабынуымен емханаға жүгінгендер саны 50%-ға көбейген. Аурудың өршуіне COVID-19-дың ықпалы бар ма деп күдіктенеді мамандар. Сондықтан жауапты министрлік хаттамаға коронавирус болуы мүмкін деген түсінікті енгізген. При ПЦР-исследовании больных с диагностированной пневмонией. Пневмонияға шалдыққандардан коронавирус неге анықталмайды дегенге келсек, инфекция жоғары демалу жүйесінен төменгі демалу жүйесіне түсіп кетеді. Ондай жағдайда ПТР-тест теріс нәтиже көрсетеді. Сондықтан пневмониямен ауырғандардың барлығына коронавирус жұқтырған науқастармен бірдей ем тағайындаймыз. Коронавирус бүгінгі күні бір қатар облыста өршіп тұр. Алайда оның таралу жолы әр өңірде әртүрлі. Мәселен, Елордада халық емханаға өзі жүгінсе, Алматыда қауіпті дерт тек скрининг арқылы анықталуда. Атырауда кен орындары індет ошағына айналса, батыста вирусты шеттен әкеп жатқандар көп. Сондай-ақ COVID-19 ақ халаттылар арасында да кеңінен таралуда. Тіркелген науқастардың 11%-ы дәрігерлер. Бүгінге дейін 18 адам көз жұмып, 511-і стационарда ем алуда. Ал екі апта бұрын ғана аты жаман ауру Елжан Біртановтан да анықталған. Қазір экс-министр жағдайы оңалып ауруханадан шығарылды. Елжан Амантайұлы өзінің жағдайының жақсаруына байланысты инфекциялық стационардан шығарылды. Қазір амбулаториялық емін жалғастыруда. Қауіпті дертті бір қатар шендінің жұқтырғаны белгілі. Алайда олар халықпен тең дәрежеде ем алуда. Барлық науқас арнайы құрылған мобилді бригаданың бақылауында. Оның бірі тұрғындардан тек ПТР-тест алатын болса, екіншісі індетті жұқтырғандарға медициналық көмек береді. Үшінші тобы созылмалы ауруы бар басқа науқастарды емдеумен айналысады. Сондай-ақ олардың міндетіне енді үйде оқшауланған азаматтарға тегін дәрі-дәрмек жеткізу кіреді. Имеется перечень бесплатных лекарственных препаратов. Қазір әлеуметтік медициналық сақтандыру аясында тегін дәрі-дәрмекпен препараттар тізімі жасалды. Оған COVID-19-ға ұқсас және пневмониямен ауырып жатқан науқастар кірді. Оларға антибиотиктер мен дене қызуын түсіретін препараттар тегін таратылады. Дәрілерді емхана жанындағы мобильді топтар үйге тегін жеткізіп береді. Ал стационардағы жағдайы ауыр науқастарды емдеу үшін тағы бір жаңа препарат қолданылмақ. Мамандардың айтуынша, Ресейде шығарылған Авифавир дәрісі клиникалық сынақтан сәтті өткен. Қазір оны қабылдаған науқастар жіті бақылауға алынған. Су жаңа өнім болғасын, әзірге оны тек бір партиясы ғана елге жеткізілген. Айзат Қайырлыбекқызы, Атамекен бизнес арнасы. Сондай-ақ жедел жәрдем қызметін енді ақылы түрде шақыруға болады. Оның құны 5400 теңге. Денсаулық сақтау министрлігінің орынбасары Ажар Ғиниаттың айтуынша, ақылы бригадалар коронавирусқа күдігі бар немесе тұмаумен ауырып жатқандарды қарап, олардан сынама алу үшін барады. Тест бір рет алынады және оның нәтижесі учаскелік дәрігерге беріледі. Ал коронавирус анықталған науқастарды бақылау үшін арнайы мобильді бригадалар жасақталады. Бүгінде елімізде осындай 380-і қызмет көрсетеді. Алдағы уақытта олардың санын 3000-ға дейін жеткізу көзделген. Қазіргі уақытта республикалық бюджеттен 807 жедел жәрдем көлігі сатып алынған. Олардың алғашқы легі шілде айында жұмысқа кіріседі.
Бұл уақытта елімізде коронавирус жұқтырғандар саны 44 мыңнан асты. Соңғы тәулікте індетке шалдыққан 1500-ден артық науқас тіркелді. Оның ішінде 1005-і клиникалық белгілері жоқ тасымалдаушылар. Дертке шалдыққандар саны бойынша статистиканың көш басында Алматы тұр. Шаһарда 6000-ға жуық адам ем алуда. Екінші Нұр Сұлтан қаласы. Антирейтингтегі үштікті 5013 науқаспен Қарағанды облысы қорытындылайды. Өзге өңірлер бойынша көрсеткіш экранда көрсетілген. Ал аты жаман аурудан жазылғандар саны 15000-ға жуықтады. Бір тәулікте тағы 1000-ға тарта науқас коронавирус індетінен емделіп шыққан. Көз жұмғандар 188. Жаназа намазына 30 адамнан артық жиналуға болмайды. Ал діни рәсімнің ұзақтығы 5 минуттан аспау керек. Қазақстан мұсылмандарының діни басқармасы карантин кезінде марқұмдарды соңғы сапарға шығарып салу ережесіне қатысты пәтуасын жариялады. Вирустық инфекцияның таралуының алдын алу үшін жаназа асына тек жақын жуығы ғана жиналу керек. Ал 7-сі, 40-ы және құдай астарды уақытша өткізбеуге кеңес берді. Дегенмен басқарманың нұсқаулығына барлық жерде бірдей құлақ асып жатпаған секілді. Мәселен, танымал имам Абдуғапар Смановтың жаназасына 1000-нан астам адамның жиналғаны әлеуметтік желіде тарап жүр. Талқыға түскен бейне жазбаға қатысты басқарма төрағасының орынбасары мынадай түсініктеме берді. Жаназадан бұрын қайтыс болған күні Түркістан облысының бас имамы Мұсабек Ақтанберді имам осы жөнінде Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының нұсқаулығы шыққанын, ол жерде санитарлық нормаларды сақтау керектігін және жаназа намазы барлық адамға бірдей парыз болмайды. Бірнеше адам қатысса, қалғандарының мойнынан түседі. На ниетін, көңіл айту ниетін үйде де отырып, дұға тілегі айту арқылы істеуге болатын жөнінде мәлімдеме, видео мәлімдеме жасаған. Ал карантин мерзімі ұзартылса, Құрбан айт мерекесінде мешіттерге жиналуға рұқсат берілмейді. Қазақстан мұсылмандарының діни басқармасы қауіпсіздік үшін құрбандықты да қашықтан шалуға тура келетінін ескертті. Айта кетейін, биыл Құрбан айт мерекесі 31 шілдеде басталады. Еліміздегі карантин шараларына байланысты бірқатар жолаушылар пойызының жүру кестесі өзгерді. Жолаушының аздығынан үш бірдей коммерциялық пойыз уақытша тоқтатылды. Олар Елордадан Атырау, Орал және Алматы бағытындағы жүрдек пойыздар. Сондай-ақ шілденің 5-і, яғни алдағы жексенбіден бастап, әлеуметтік маңызы бар нөмірі 321 және 322 Алматы-Сарыағаш жолаушылар пойызда тоқтатылмақ. Бұған қоса 4 бірдей пойыздың қатынау жиілігі қысқарады. Дәлірек айтсақ, енді нөмірі 3-ші және 4-ші Алматы Нұрсұлтан, нөмірі 31 және 32-ші Алматы Павлодар, сондай-ақ нөмірі 67 және 68-ші Нұрсұлтан Өскемен пойыздары күн сайынның орнына тек күнара жүрмек. Ал нөмірі 257 және 258-ші Нұрсұлтан Достық пойызы аптасына бір рет қана қатынайды. Карантин күшейтілсе де, Алакөлдегі демалыс орындары әдеттегі дағды бойынша жұмыс істейді. Екі апталық локдаунда көлдің қос жағалауда келушілерді қарсы алуға дайын. Тіпті жағалауда маскасыз жүруге де рұқсат берілген. Сондай-ақ Алматы облысында ешқандай тексеру талап етілмесе, Шығыс Қазақстандағы жағажайға өту үшін ПТР тест қорытындысы сұралады. Бір отбасы немесе бір топқа бір тест нәтижесі жарай береді. Еліміздегі екі қала карантинге жабылады. Олар Өскемен және Семей. Мұны Шығыс Қазақстан облысының әкімі хабарлады. Даниал Ахметовтың айтуынша, 5-ші шілдеден бастап аталған өңірде адамдар мен көліктердің қала мен аудан арасында жүріп тұруы шектеледі. Мәжбүрлі шара коронавирус инфекциясының таралуының алдын алу үшін жасалуда. Мәселен, көктемдегі карантин кезінде облыста жалпы вирус жұқтырғандар саны 135 болса, қазір 710-ға жеткен. Әлі де өсуде. Облыста науқастарға арналған 1700 инфекция, 2500 провизорлық және карантиндік орын мен қарқынды терапия палатасы дайындалған. Бізде аймақтағы ауруханаларды қажетті техникамен және дәрі-дәрмекпен, ал дәрігерлерді қорғаныс құралдарымен қамтамасыз ету үшін барымызды салдық. Қазіргі біздің ортақ міндетіміз шектеу шараларын сақтап, вирустың таралуына жол бермеу.
Айтенов пен оның командасы жұмыстан кетсін. Осылай деп бейне жазба түсірген шымкенттік танымал заңгер Евгений Яворский президентке арызданды. Қоғам белсендісі қаланың атқамнерлері коронавируспен күресуге дайын болмай шыққанын айтады. Ал мегаполис әкімі болса жағдайды өз бақылауынан шығарып алған. Бейне жолдау Шымкентті шулатып тұрғындарды екіге бөлді. Бірі әкім Мұрат Айтеновты жақтаса, өзгелері қорғаушыны қолдап шықты. Енді бірі қоғам белсендісінің шағымы мемлекет басшысына жетеді деген үмітпен жазбаны желіде белсенді түрде таратып жатыр. Мен Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаевтан Айтенов пен оның командасын жұмыстан шығаруын сұраймын. Оның орнына тәжірибелі басшы тағайындап, жедел арада Шымкентке гуманитарлық көмекпен қосымша жабдық дәрігерлер бригадасын жіберуіңізді өтінемін. Өз достары мен таныстарынан да айырылып жатқандықтан қала әкімі басқа әлемде өмір сүріп жатқанын сенімді түрде айта аламын. Ол көз алдында болып жатқан шынайы жағдайды көрмей отыр. Автордың айтуынша, ауруханалар тіпті ауыр халдегі науқастарды да қабылдаудан бас тартуда. Артынша, қала әкімі инфекциялық ауруханада 123 орын, провизорлық стационарда 807 орын бос екен мәлімдеп, баспасөз мәслихатын өткізді. Дегенмен жақындарын жатқыза алмай, жанайқайын желіде жарыса жазып жатқандар басшылардың сөзіне сенгісі жоқ. Күні бойы кезек күткен тұрғындар дәріханаларда қарапайым парацетамол мен аскорбин қышқылы да жоқ екеніне наразы. Ашынған халық антибиотиктерді айтпағанда сынапты термометрді табудың өзі азап екенін алып айтады. Сот энергетика министрінің бұрынғы орынбасарларының ісін әрі қарай қараудан бас тартып прокуратураға қайтарды. Судья Айжан Күлбаеваның айтуынша, қылмыстық процессуалдық кодекске сәйкес болған тәртіп бұзушылықтар қорытынды үкімді шығаруға мүмкіндік бермейді. Ғани Сәдібеков пен Бақытжан Жақсалиевтің мәселесін қарауда сот сараптамасынан ағаттық кеткендей жауаптылар. Ал прокурорлардың ойынша тексеруді жобалардың мемлекеттік ведомстводан тыс сараптау кәсіпорны жүргізу керек. Алайда сотқа алып келген Қарасу көлін тазарту ісін әу баста дәл осы мекеме мақұлдаған. Сондай ақ айыптау қағазын бермеу және күдіктілердің заңды құқығын бұзу сияқты мәселелер де болған көрінеді. Айта кетейік, Ғани Сәдібек пен Бақытжан Жақсалиевке мердігер компаниямен сөз байласып, көлді тазартуға бөлінген аса ірі мөлшердегі бюджет қаражатын жымқырды деген айып тағылған. Басы даудан арылмаған БКР компаниясын тағы да сотқа берді. Сауда және интеграция министрлігінің тұтынушылар құқықтарын қорғау комитеті осымен екінші рет іс қозғауды сұрады. Комитеттегілердің арызы аталған әуе компаниясынан билет сатып алғандардың шағымына қатысты. Жалпы құны 5.902.916 теңгеге 177 билет сатып алынған. 81 адамның мүддесі қорғалуда. Өкілетті орган БКР-ден жолаушылардың шығынын қайтарып беруді талап етуде. Әуе компанияларының жағдайы біртіндеп жақсарып келеді, десе де бұрынғыдай динамика жоқ екені белгілі. Биылдың басынан бері әуе кемелері 1.900.000 жолаушы тасымалдаған. Бұл былтырғы 5 айдағыдан 34% аз. Ал өткен мамырда ғана 165.000-нан астам адам ұшақпен сапарлаған. Карантин кезінде, яғни сәуірде небәрі 5.500 адам ұшқанын ескерсек, көрсеткіш бір айда 31 есе өскен. Жүк тасымалына келсек, былтырғыдан 23% аз. Табысын айтсақ, компаниялар биыл 81 миллиард 100 миллион теңге пайда көріпті. Ол 2019 жылдың 5 айындағы кірістен 39% аз. Қазақстандықтардың банк алдындағы берешегі 1 триллион теңгеден асты. Бұл туралы Ұлттық банктің баспасөз қызметіндегілер мәлімдеді. Дерекке сүйенсек, теңгемен алынған 864 миллиард теңгенің қарызы кешіктірілген. Ал шетел валютасымен рәсімделген 192 миллиард теңге уақытылы төленбеген. Бір жылдың ішінде мерзімі өткен берешектің көлемі 11%-ға немесе 109 миллиард теңгеге артқан. Мерзімі өткен несие бойынша көшбасшы Алматы қаласы. Мегаполис тұрғындарының қарызы 550 миллиард теңгеге жетті. Екінші орында Нұр-Сұлтан. Астаналықтардың банк алдындағы берешегі 170 миллиард теңгеден асты. Үштікті Шығыс Қазақстан облысы қорытындылайды. Мұнда 85 миллиард теңгеден астам қарыз төленбеген. Ал несиесі аз аймақтардың тізіміне солтүстік Қазақстан мен Түркістан облыстары кірді. Табысынан айрылған отбасыларға атаулы әлеуметтік көмек төленеді. Бұл Алматыдағы жағдай төмен санаттағыларға қатысты. Мегаполистің әл-ауқат басқармасының өкілі Данияр Әлкебайұлының айтуынша, құжат қабылдау әлі де жүріп жатыр. Көмекке мұқтаж адамдар электронды үкімет порталы арқылы өтініш беру керек.
Бұл көмекті бұрын алып жүргендерге ақпараттық жүйе өздігінен ақша аударады. Жыл басынан бері Алматыда 22 мыңға жуық адам атаулы әлеуметтік көмек алды. 4200 отбасына жылдың соңына дейін төленеді. Мамандардың айтуынша, көмектің сомасы жан басына шаққандағы орташа кірісі кедейлік шегінен төмен отбасыларға тағайындалады. Ол 90-да ең төменгі күнкөріс деңгейі 33590 теңге, ал кедейлік шегі 23513 теңге. Айта кетейік, атаулы әлеуметтік көмек үшін республика бюджетінен 4,5 миллиард теңге бөлінді. Атаулы әлеуметтік алушы отбасыларына, атаулы көмек алушы кісілерге сұрайтынымыз, қазіргі таңда жұмыспен қамту орталығына атаулы әлеуметтік көмек алу үшін барудың қажеті жоқ. Ол қазір ол мәселе шешілуде, ақпараттық жүйеде автоматты түрде өтініш қалыптастырылатын болады. Және атаулы әлеуметтік көмек автоматты түрде тағайындалатын болады. Коронавирустан жазылып шыққан елбасы қауіпті дерттен сақтанудың бірнеше жолын айтты. Әуелі індеттің ілмегіне ілінбеу әр адамға байланысты екенін жеткізді. Әсіресе жастарға төзімді болу керектігін нықтады. Жұртты гигиена талаптарын орындауға шақырды. Вакцинаның тезірек табыларына үміттене отырып, кеселді жұқтырудан барынша ұзақ уақыт сау болуға тырысқан жөн деді. Сонымен қатар өз үндеуінде Назарбаев шынайы жанашырлық танытып, айығып шығуына тілектестігін білдірген саясаткерлерге алғысын айтты. Оған 20-дан астам елдің басшылары мен премьерлері хат жолдаған екен. Танымал тұлғалармен қоса қарапайым жұрттың да игі тілектерін оқып риза болыпты. Тұңғыш президент сырқатпен күрестің алдыңғы шебінде жүрген дәрігерлердің баға жетпес еңбегін де атап өтті. Осы тұста денсаулық сақтау саласын дамытуға қажетті қаржылық және материалдық ресурстар бөлу керектігін тілге тиек еткен пандемиямен күресте ұлттық қордағы ақшаны үнемді пайдалану қажеттігін ескертті. Естеріңізде болар, тәуелсіздіктің бастапқы жылдары менің шешіміммен арнаулы ұлттық қор құрып алтын валюта резерві жасалды. Бұл бізге әлемдік екі бірдей дағдарысты жеңіп шығуға септігін тигізді және сол қаражат қазір үкіметке пандемияға қарсы ауқымды жұмыспен тұрмысы төмендерге қолдау көрсету барысында көмегін тигізуде. Егер алдағы уақытта оны ақылмен үнемді пайдалана білсек, өзге сын-қатерлерді де тиімді еңсере аламыз. Қазақстанның басқа елдер алдында қарызы ең төмен мемлекеттің бірі екені де біздің артықшылығымыз. Сырқатынан сауыққан елбасын бірқатар елдің президенті 80 жылдық мерейтойымен алдын ала құттықтап жедел хаттар жіберуде. Ресей басшысы тіпті арнайы бейне құттықтау жолдаған. Общепризнанная ваша мудрость и дальновидность. Сіздің даналығыңызбен көрегендігіңізді, зор жауапкершілігіңізбен салмақтылығыңызды, өмірлік және басқару тәжірибеңізді барша жұрт мойындады. Сіз өз еліңізді және Ресейде, сондай-ақ бүкіл әлемде көрнекті мемлекет қайраткері және нағыз көшбасшы ретінде жоғары беделге ие болдыңыз. Осы жылдардың ішінде сіз ұлттық келісімді, тарихи, мәдени дәстүрлерді сақтай отырып, Қазақстанның тұрақты дамуына, болашаққа нық сеніммен қадам басуына зор еңбек сіңірдіңіз. Елбасы құрметіне арналған тағы бір монумент ашылды. Ескерткіш Нұрсұлтан қаласындағы Ұлттық қорғаныс университетінің алдына қойылды. Елбасының монументі ашылсын. Мүсіннің ашылу рәсіміне Қасым Жомарт Тоқаев қатысты, бірақ қазіргі трендке сәйкес салтанатты шара онлайн форматта өтті. Президент өз сөзінде Нұрсұлтан Назарбаев қазіргі Қазақстанның негізін қалаған, егемен еліміздің стратегиялық даму жолын айқындаған, халықты ортақ мақсатқа жұмылдырған тұлға екенін атады. Сондай-ақ Қазақстанның қарулы күштері тұңғыш президенттің жарлығымен құрылғандықтан, бұл монументтің Ұлттық қорғаныс университетінде орнатылуының символдық мәні зор деді. Тарихында өшпес із қалдырған бірге тұлғалар бар. Бұлардың сіңірген еңбегін бағалай білу және жан-жақты дәріптеу өскелең ұрпақтың парызы. Біз еңбегі ерен тұғырлы тұлғамызды ұлықтай алмасақ, елдігімізге сын. Қазақстанның қарулы күштері Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жарлығымен құрылды.
Президент Астана қаржы орталығына құнды қағаздардың ішкі нарығын дамыту үшін нормативтік база әзірлеуді тапсырды. Бұл істі қаржы агенттігімен бірлесіп атқару қажеттілігі айтылды. Сондай-ақ Қасым Жомарт Тоқаев басқару кеңесінің кеңейтілген отырысында орталықтың жұмысына өзгеріс енгізетін уақыт жетті деді. Бастапқы кезде міндетіне кірмесе де енді Астана қаржы ұйымы ел экономикасын қалпына келтіру үшін жұмылдырылуы тиіс. Бұған қоса өзге мемлекеттерден инвестиция тарту қарқынын арттыру қажеттілігі сөз болды. Ірі инвесторларды бір ғана ел аса қызықтырмауы мүмкін. Ал сауда және өнеркәсіптік салалар бойынша байланысы мығым Еуразиялық одақ пен Орталық Азияның бүкіл аймағын елемеу қиын. Қазіргі жағдайда өңірдегі елдер арасында кез келген бәсеке өзара күш біріктіру және дамуға ынталандыру тұрғысынан қарастырылуы қажет деп санаймын. Инвесторлар осы елдердің біріне қызығушылық танытса, бұл өзге мемлекеттерге де табыс әкеледі деген сөз. Осыған орай Астана халықаралық қаржы орталығы өзінің бірегей мүмкіндіктері арқылы өңірдегі елдерді байланыстыратын әмбебап платформа ретінде қызмет атқаралады. Отырыс барысында сарапшылар мен басқару кеңесінің мүшелері орталықтың мүмкіндіктерін ұлттық және өңірлік деңгейде кеңейтуге қатысты пікірлерімен бөлісті. Жиын қорытындысы бойынша Астана халықаралық қаржы ұйымының жылдық есебі тыңдалып, 2025 жылға дейінгі даму стратегиясы қабылданды. Осы уақытқа дейін Астана қаржы орталығы нәтижелі жұмыс істей білді. Қазір қиынша. Бұл кезде билік нақты қадамдар жасап жатқанын көріп отырмыз. Заманауи экономика қалыптастыру уақыт талабы. Сіздерге жеке секторды дамыта түсу керек. Жасыл экономиканы да өрістету өзекті. Бұл жобаларды жүзеге асыруда халықаралық қаржы орталығының атқарар рөлі зор. Бір жарым жыл ішінде Астана қаржы орталығы арқылы 290 миллион доллар инвестиция тартылды. Оның көбі Қазатом Өнеркәсіп СПО-сынан түскен қаражат. Алпауыт компанияның акциялары 250 миллион долларға сатылды. Бұл туралы Астана Finance Days апталығы аясында өткен брифингта халықаралық қаржы орталығы басшысының басшысы Тимоти Беннет айтты. Оның сөзінше қор нарығының алдағы жұмысы қалай болар белгісіз, бірақ инвесторлар Қазақстанға қаржы құюға әлі де ниетті. Әсіресе өнеркәсіпке қызығушылық басым екен. Шикізат бағасына байланысты геологиялық барлау мен өндіруге әсіресе алтынға деген қызығушылық артып келеді. Сондай-ақ осы салаға отандық тау-кен компанияларда инвестиция тартуға ниетті. Оларды қор биржасына шығарсақ, инвесторлардың қызығушылығы болары сөзсіз. Бұл ең алдымен кәсіпорындардың дағдарыстан шығуына көмектеспек. Санитарлық нормаларды сақтамаған үшін айыппұл салу жығылғанға жұдырық болады. Еліміздің кәсіпкерлері денсаулық сақтау министрінің шығарған шешіміне наразылықтарын білдіруде. Пандемияға байланысты онсыз да тоқырауда тұрған кәсіпорындарға айыппұлдар салынса, жағдайымыз тіпті ушығады дейді олар. Айта кету керек, президенттің соңғы тапсырмасына байланысты елімізде карантиндік шаралар күшейтілді. Ал локдаунға сәйкес бірқатар кәсіпорындардың жұмысына тағы да шектеулер қойылады. Сондай-ақ жұмыс істеп жүргендердің 80%-ға жуығы жалақысы сақталып қалмайтында еңбек демалысына кетеді. Ал жұмыс берушілер осы кезеңде әр қайсысына 42500 теңгеден төлеп отырулары міндетті. Бұл кәдімгі наурыз, сәуір және мамыр айларында болған төтенше жағдайдан ешқандай айырмашылау жоқ. Ол кезде мейлі төтенше жағдайды ұстамағандықтан айыппұл салатын, ал қазір санитарлық нормаларды ескермесең бірден жазаға тартады. Мұнда мемлекет мейлінше жәрдем беруі керек. Қазір керісінше барлығы. Бәрі жабылады және бизнес өз қызметкерлеріне өз қалтасынан жәрдемақы төлеулері тиіс. Шымкентте компьютер жеткізіп беретін компания қомақты көлемде айыппұл төлеудің алдында тұр. Қалалық білім басқармасы тапсырысты уақытында жасамады деп кәсіпорынның үстінен шағым түсірген. Ал балаларға арналған 11 000 техниканың кешігуіне тауардың шекарада тұралап қалған себеп болыпты. Білім басқармасы хабарландыру жіберіпті. Бір күн кешіктірілсе 0,1% айыппұл төлейсіз деп. Бүгінде ол сома 22 миллион теңгеге жетті. Біз онымен келіспейміз. Төтенше жағдай кезіндегі келісім болған соң кемшіліктер бар, бірақ біздің тараптан емес. Келісім бойынша компания 10 975 компьютерді жеткізу керек болатын. 21 маусымға дейін келісім орындалу керек еді. Алайда өндіріс зауытында тауар кеш жиналған. Кәсіпкерлердің барлық құжатына қарамастан жергілікті билік мәмілеге келер емес. Бизнесмендер ақыр соңында кәсіпкерлер палатасына жүгініпті.
спецпорядок госзакупок, он действует до 31 июля 2020 года. Мемлекеттік сатып алу порталында мерзімі 31 шілдеге дейін деп тұр. Екіншіден, республика бойынша қазір ахуал қиын. Шымкентте де солай. Біз бұл фактілерді қарастырамыз. Қолымызда сыртқы сауда палатасының форс-мажор жағдайдағы сертификаты бар. Атыраулықтар жиі көтеретін экологиялық мәселелер біртіндеп шешіліп келеді. Жаз келсе, тұрғындардың мазасын қашыратын қаладағы күлімсі істі өзекте, өзенде қоқысқа көмілген аумақты тазартылып жатыр. Сонымен қоса жергілікті билік бір кездері құрылысы тоқтап қалған көгалды суару жүйесінің жұмысында жандандыруда. Осы және өзге де жұмыстардың жасалу барысын шаһар басшысы пысықтады. Толығырақ тілші материалында. Бірнеше жылдан бері тұрғындардың бас ауруына айналған мына қоқыс алаңының аумағы құжатта көрсетілгеннен 3 есе көп. Қала тұрғындары полигонға ақша шығындамаудың оңай жолын іздеп, қырылыс қалдықтарын осы жерге әкеліп төгуді әдетке айналдырған. Салдарынан 600 гектар аумақты қалдық басқан. Жергілікті билік жағдайды жөнге келтіруге кірісіпті. Мердігер мекеме тазарту жұмыстарын мамырда бастап кеткен. Барлығы 600 гектарды жаңа айттым жердің аумағы. Соның ішінде біз күні бүгінгі 414 гектарын мына учасы есептемегенде аяқтадық. Мына учасы есептейтін болсақ 434 гектарын аяқтаймыз. Қазір уақытта полигонның өзіне барлық аумақтан 800 рейстей. Күніне бұл жүрде енді 9 кубалық КамАЗ автокөлі 15 тонлық. Примерно қашықтығын есептеп шамамен 40-45 рейстей біз Атырау спецавтовазы полигонына тасимыз. Жаз келсе, қолқаны қабатының есімен танылған Ерік мостовой каналы да тазартылып жатыр. Өзектің жабылғанын қалайтын тұрғындардың өтініші әзір орындалмайды, себебі қаупы көп дейді шаһар басшысы. Бір кездері қыруар қаржы жұмсалып аяқсыз қалған жобаны әзірге ретке келтіріп ұстауға тырысамыз деп отыр. Кейін қала әкімі көгалды бір жүйе арқылы суару жобасының құрылысымен танысты. Бұл да осыдан 2 жыл бұрын қолға алынып, техникалық құжаттарды жинақтау барысындағы кедергілерден құрылысы кешеуілдеп қалған. Десе де құны 1,5 миллиард теңгеден асатын жобаның 80% аяқталыпты. Көп ұзамай іске қосылады. Ең үлкен 12 көшемізді алады. Осы құрылысты биыл қыркүйек айына дейін аяқтап, іске қоспақшымыз. Жалпы халықтың бау-бақшасына да жайықтың шексуын жеткізу бұл өте жақсы жобалар деп есептеймін. Және мына қаланы көгалдандыру жұмысы бұл әрине экологияға дұрыс әсері бар. Сондықтан бұл жұмысты тілтеміз. Сондай облыс орталығының солтүстік бөлігінде кәріз суларын тазалайтын станция да салынып жатыр. Жақын арада жылына 25 миллион текше метр ауыз суды пайдаланып келген ірі өндіріс орындары осы кешен арқылы тазартылған техникалық суды пайдаланбақ. Қырлаш Темірбайқызы, Атамекен бизнес арнасы. Қарағандыда жаңа тренд. Кеншілер қаласында тұрғын үйлердің қабырғасына сурет салу сәнге айналды. Мұнда ең алғашқы мұрал осыдан 2 ай бұрын ерлікпен қаза тапқан қорықшы Ерлан Нұрғалиевтің құрметіне салынған. Артынша Кеңес одағының батыры Нұркен Әбдіровке арналған көркем композиция пайда болды. Ал осы аптада тасқа салынған суреттер топтамасы қазақ бейіне арналған живописпен толықты. Бастаманы қолға алған жергілікті қылқалам шеберлерінің шабыты әзірге таусылмайтын секілді. Суретшілер жақын күндері 4-ші тұрғын үйдің қабырғасын көркемдеуге кірісетіндерін айтады. Құрметті көрермен, бүгінгі күннің басты жаңалықтары осындай болды. Келесі кездескенше, бай дәулетті болайық.